Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлованың құттықтауын жеткізу үшін сахнаға Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің басқарма басшысы Ғани Мұратовты. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаевтың құттықтауын жеткізу үшін Медеу ауданының әкімі Сұлтанбек Мәкежановты. Және халықаралық Түрксой ұйымының бас хатшысы Дүйсен Қасейіновтың құттықтауын жеткізу үшін халықаралық Түрксой ұйымының Қазақстандағы өкілі Асқар Тұрғанбаевты сахна төріне шақыруға рұқсат етіңіздер. Қайырлы кеш, құрметті ұлттық өнер сүйер қауым. Мінекей бүгінгі Құрманғазы кесірінің 85 жылдығымен Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Ақтоты Рахметоллақызы Райымқұлованы құттықтау адресін оқып беруге рұқсат етіңіздер. Құрметті Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптары оркестрі, қадірменді көрермендер, қазақ халқының рухани әлемін барша жасықтығы мен тереңдігінде айқын көрсеткен, әлі де көрсете алатын бір құдірет болса, ол музыка өнері. Музыка өнеріндегі небір асылдардың ішінен қазақтың ұлттық аспаптарының сарыны бір бөлек. Қайталанбас өзіндік өрнегімен қазақтың ұлттық күй өнерін халықаралық деңгей биігіне көтерген Құрманғазы атындағы оркестрдің еліміздегі мәдени өмірінде айрықша құбылыс болып табылады. 1934 жылы құрылған күннен бастап небір аты аңызға айналған дәулескер күйшілер, қобызшылар, күй құдіретін игерген өнер майталмандары қазақтың мәдени тарихында есімдері алтын әріппен жазылып қалды. Ахмет Жұбанов, Лұқпан Мұхитов, Қалил Жантілеуов, Оқат Қабиғожин, Науша Бөгейханов, Ғабдылман Матов, қобызшы Жаппас Қаламбаев сынды ұлттық өнердің хас шеберлері Құрманғазы оркестрінің бастауында тұрды. Сонымен қатар, биыл 100 жылдық мерейтойы аталып өтіп жатқан оркестрдің алғашқы концертмейстері Рүстембек Омаровтың да орны бір бөлек. Бүгінгі күні оркестрдің ұжымы кешегі өткен асылдардың сынығы. Бұл мерейтойлық күн біздер үшін қуаныш, әрі аға толқынға деген тағзым деп білеміз. Мұхан Төлебаев, Нұрғысат Лендиев, Алдаберген Мырзабеков, Латиф Хамиди, Қабан Мусин, Леонид Шаргородский, Шамғон Қашғалиев дирижерлік еткен оркестрдің даңқы әлі де асқақтай беретініне кәміл сенеміз. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаевтың құттықтау хатымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ардақты ағайын, құрметті Құрманғазы атындағы мемлекеттік академиялық және халықаралық аспаптар оркестрінің ұжымы. Сіздерді халқымыздың мақтанышына айналған Құрманғазы атындағы мемлекеттік академиялық халықаралық аспаптар оркестрінің 85 жылдық мерей белесімен шын жүректен құттықтаймын. Ахмет Жұбановтай алыптар жетекшілік еткен осы оркестр тамыры терең бойлап, бүгінде мәуелі бәйтеректе мұнартқан рухани байлығымыздың алтын діңгегі. Қазіргі таңда халқымызды ұлттық мұрамен ғана сусындатып қана қоймай, әлем классиктерімен таныстырып жүрген оркестр репертуарында мыңнан астам үздік туындылар бар. Оркестрдің бүгінгі құрамындағы майталма музыканттар ел руханиятының дамуына елеулі үлес қосып келе жатқан ұжымдарыңыз үшін зор мақтаныш. Мен Түрксой халықаралық ұйымының бас хатшысы Дүйсен Құрыбайұлы Қасейіновтің арнайы сәлемін жеткізгелі келдім. Құрманғазы оркестрі Қазақстанда ғана емес, түбі бір түрік елдерінде де аса танымал, әлемдік сахналарға белгілі ұжым. Оркестрдің түркітілдес халықтардың мәдени дамуына, қазақ мәдениетінің шетелдерде насихатталуына қосқан үлесі ұшан деңіз. Бұл ұжымда жылдар бойы қызмет еткен өнерпаздар шын мәнінде кез келген жоғары марапатқа лайық деп ойлаймын. Ал бүгінгі оркестр мерейтойы республика мәдениетінің тәуелсіздік тарихындағы ірі мәдени оқиғалардың бірі деп бағалаймын. Құттықтауларыңызға мыңда бір рахмет. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрінің бұйрығымен Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптары оркестрінің бір топ артистері Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі төсбелгісімен марапатталсын. Сарбақас қызы Асыл.
Марат Бардат. Құттықтауларыңызға мыңда бір алғыс. Құрмет, қошемет таямай біздің өнерпаздарға. Ұлы кешінің атын иеленген Құрманғазы оркестрінде өнер көрсету кез келген өнерпазға бұйырмайтын бақыт. Ал осы оркестрдің 50 жыл бойы жеке орындаушысы болған Нұрғали Нүсіпжанов ағамыздың жөні тіптен бөлек. Қазақ әнін қасиетім деп санайтын әйгілі әншіміз орындаған әндердің бағы жанып, оркестр құдіретімен одан сайын құлпыра түсті. Сахнаға Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақ көркемөнерінің академигі, профессор Нұрғали Нүсіпжановты шақырамыз. Қазақтың халық әні Алқоңыр.